Өткен жылдың 1-ші қазанынан бастап Семей қаласы бойынша жедел респираторлық вирустық инфекция, тұмау және оның асқынулары бойынша күнделікті мониторинг жүргізіледі. Эпидемиологиялық бақылау және қадағалау бөлімі жетекшісінің айтуынша, биыл ЖРВИ мен сырқаттанушылардың өткен жылғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда артқаны байқалады. Превышение у нас отмечается, как вот за прошлую неделю. Эпидемиологиялық маусым басталғаннан бері 2021 жылдың 40-шы аптасынан бастап, яғни 1-ші қазаннан бастап тұмау немесе жіті респираторлық вирустық инфекцияның 30 мыңнан астам жағдайы тіркелді. Өткен жылдың сәйкес кезеңінде жалпы 17464 жағдай тіркелді. Алдыңғы эпидемиологиялық маусымның сәйкес кезеңімен салыстырғанда 2 есеге артып отыр және 14 жасқа дейінгі балалар арасында да көбейген. Сондай-ақ, бір жасқа дейінгі балалар арасында жіті респираторлық вирустық инфекция мен сырқаттанушылардың артқаны байқалады. Мамандар тұмауға қарсы екпенің тиісті деңгейде жүргізілгенін, бұл өз кезегінде ауыр жағдайлардың алдын алуға ықпал ететінін айтты. Тяжелых случаев у нас не было. Бізде ауыр жағдайлар тіркелген жоқ. Тұмауға қарсы вакцинацияның тиісті көрсеткіші бар. Бізде тұмауға қарсы 10% иммундық қабат құрылды. Сондай қалада аурудың төмендеуі байқалатын емханалар бар. Номер 1-ші алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету орталығында мамандар жедел респираторлық вирустық инфекцияны жұқтырғандардың азайғанын айтады. Бұл мекемеге 13 мыңнан астам адам тіркелген. По нашей поликлинике, когда в период пандемии біздің емханаға медициналық көмек алу үшін жіті респираторлық вирустық инфекциясы белгілерімен күніне 30-40 адам жүгінген. Қазір күніне 5-6 өтініш түседі. Бұл негізінен мектеп тұрғындары, оқушылар және есепте тұрған диспансерлік науқастар. Жалпы 1600 адам екілді. Привито у нас было 1600 населения. Коронавирус инфекциясына қарасты мамандар қазіргі кезеңде сырқаттанғандардың азайғанын айтады. Егер бұрын халық COVID-19-ға қарсы вакцинация алса, қазір ревакцинация жүріп жатыр. Сондықтан аурудан сақтанудың басты шарты санитарлық талаптарды сақтап, салауатты өмір салтын ұстану, дейді дәрігерлер. Бақтықұл Қазес, Эльмира Жүрсінбек қызы, Айнұр Қасым, Әділжан Бесенғазинов, Семей телеарнасы.